Шымкент қаласында азық-түлік бағасын тұрақтандыру бойынша жалпы саны 14 сауда орындары және базарлармен бірлескен меморандумға қол қойылған. Осының негізінде күнделікті тұрмысқа қажетті азық-түлік өнімдерінің бағасы қымбаттамауы тиіс. Міне осы бағытқа сәйкес жұмыс жасап жатқан әмбебап сауда орындарының бірі Алаш базары. Көкөніс, жеміс-жидек өнімдерімен қатар ет-сүт және азық-түлік тауарлары саудаланатын аталмыш базардағы баға нарқы толығырақ тілші бейнематериалында. Шымкент қаласында азық-түлік тауарларының бағасын негізсіз қымбаттатпау жөнінде бірқатар ірі сауда желілері, базарлар және жергілікті тауар өндірушілерімен 14 меморандумға қол қойылған. Солардың ішінде Алаш әмбебап базары да бар. 2005 жылдан бері жұмыс жасап келе жатқан сауда орталығының жалпы аумағы 9 гектарды құраса, мұнда киім-кешектен өзге азық-түлік, ет, сүт, көкөніс өнімдерінің кең таңдауы бар. Осы орайда тиісті келісімге сәйкес базар әкімшілігі ең негізгі азық-түлік тауарларының бағасын қалыпты деңгейде ұстап отырғандарын айтады. Мәселен, Алаш базарында ұнның әрбір келісі сортына қарай 140 теңгеден бастап 170 теңге аралығында саудаланса, нан бағасы 75 теңгені орайды. Ал жұмыртқа бойынша бекітілген баға әр данасына 30-35 теңге аралығында тұр. Осы қазіргі мына карантинге байланысты біз қалалық әкиматпен бірлесіп меморандумға тұрып, бағаны күнделікті қадағалап отырамыз. Бізде күнделікті қажетке керекті ет, сүт, күріш, май, макаронның түр-түрлері бар. Бағаларын меморандумда көрсетілген бағаларға тұрақты етуін қадағалап отырамыз. Мысалы, сүттің килосы литр 180 теңгеден, күріштің бағасы 280 теңгеден 320 теңгеге шейін әртүрлі бағада беріледі сорттарына қарай. Макарондардың түр-түрлері бар, 210 теңгеден жоғары. Қант, например, күнделікті қажетті қолданылатын нәрсе, қанттың килосы да 260 теңгеден сортына қарай, жаңағы домалақ, үлкен пачкада қанттар бөлінеді. Бәрінің бағалары тұрақты, ол жағынан өте көңіл бөліп отырады басшылар. Күнделікті аралап отырамыз. Қалалық акиматтан да келіп бағалар тексеріп тұрады. Барлық жерде антисептер қойылған, барлық маскада жүр. Сатушылардың бәрі халат киілген, қолдарында бәрі антисептер бар. Оны міндетті түрде 2-3 мәрте күнде қадағалап отырамыз. Аптасына бір мәрте санитарлық дезинфекция жасап отырамыз. Арнайы мекемемен келісімшартқа тұрғанбыз. Солар кеп аптасына бір мәрте кейде керегіне байланысты 2-3 мәрте істетіп отырамыз. Алаш базары Шымкент қаласындағы көтерме сауда орындарының бірі болғандықтан мұнда азық-түлік сақтауға арналған 72 қойма жұмыс жасайды. Ал мұндағы баға нарқы да өзге сауда нүктелеріне қарағанда біршама төмен. Осылай деген базар әкімшілігі азық-түлік қауіпсіздігі де жіті бақылауда екендігін айтады. Ең басы сауда орталығы карантиндік шектеулерге сәйкес жұмыс жасап жатса, әмбебап базарда жасалған жағдай сатушыларға да, келуші халыққа да қолайлы дейді. Күнде келем, күн арадан келем, аузым берік. Аузым ораза бағасын күн арадан келем, осы жерден жұмыртқа аламын, мына акарашқа аламын, айтыр осы жерден келіп тұрамын. Арзан болатын. Басқа жермен салыстырғанда оптым арзанда енді. Тауықты 750 теңге сондай ғой енді килосы. Үш жерде? Үш жерде, иә. Арзан енді басқа жерде 800-850 сондай ғой. Баға болады енді. Оған шүкір, Құдайға шүкір, жақсы. Жаман емес баға. Базарда көкөніс және ет өнімдеріне арналған арнайы павильондар да бар. Айталық ет сату бөлімінде 50-ге тарта сауда қатарлары болса, мұнда жылқы, сиыр, қой еттері тұрақты бағада сатылып жатыр. Мәселен, қой етінің келісі 2000 теңгеге бағаланса, жылқы етінің шектік бағасы 2300 теңгеден аспауы тиіс. Осылай деген базардың ет сапасын тексеруге арналған зертханасына жауаптылар, павильондағы қауіпсіздік шараларда жіті бақылауда екендігін айтады. Ет күнделікті тексеруден өткізіліп, қатаң түрде павильонға кіріледі, лабораториядан өтеді, тексереміз, бәрі жақсылап кіргіземіз ішке. Еттің бағасы қазіргі уақытта өте тұрақты. Қарамалдың еті 2100, жылқының еті 2300 сатылып жатыр қазір сондай. Әкімшілікпен меморандум қойып отырғанбыз, сол меморандум бойынша ешқандай асып кеткен ештеңе жоқ. Негізі астанадан документімен келеді ғой, формадывамен келеді бізге. Сол формадываны әкімшіліктің бекітіп қойған инспекторы бар, сол кісі тексеріп, сосын бізді тексеруге рұқсат береді. Сол кісінің рұқсатымен тексеріп кіргіземіз біз. Башареттер келмейді бұл базарға. Қазіргі таңдағы карантиндік шектеу шараларына байланысты алдағы сенбі-жексенбі күндері базар жұмысы тоқтатылып, бұл күндері дезинфекциялық жұмыстар жүзеге асырылатын болады. Абай Марфа, Жол Рахманқұлов, Айға қоғамдық телеарнасы.